Маңғыстауда шаңды дауылдың салдарынан Жетібай Шетпе тас жолы жабылды. Ауарайының бұзылуына байланысты көлік апатының алдын алу мақсатында республикалық маңыздағы жолды жабуға тура келген. Алай дүлей дауыл өрістегі мал мен шопандарды да біраз әбігерге салды. Ал Жаңаөзен қаласында көп қабатты тұрғын үйдің шатыры ұшып, абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Синоптиктер ертең де қатты жел мен көктайғақ болатынын хабарлап жатыр.